Нотасыз музыка, жәндіктер ордасы және мұзы да былғары өнер. Назарларыңызда ел не дейді бағдарламасы. Сіздермен бірге Юлия Кушнарева, армысыздар. Ақ қардан жасалған қара кейіпкер. Жапонияда мұзды мүсіндер фестивалі басталды. Музыканың заманауи мәні, кәрі құрлық өнер тапқыштары не бір саз аспаптарын құрастырға. Қорқсаң, кішкентай жәндіктен қорық, Австралияны шегірткелер мен кебе құрттар тұтқынға алды. Жапонияның Саппоро қаласы қазір ертегілер әлеміне айналды. Мұнда жер жаһандағы ең үлкен мұзды мүсіндер шоуы басталды. Қазірдің өзінде бас көшеге 200-ден астам қарлы туынды қойылған. Ал оларды тамашалауға ниет танытқандар әлемнің әр бұрышынан ағылуда. Мұндағы ең алып кескін 850 мұзды блоктан тұрады. 15 метрлік кейіпкер атақты Жұлдызды дода фильмінен алынған. Көрермендер оны Дарта Вейдер есімімен таниды. Мұндай алып кескін 66 жылдық фестиваль тарихында бұрын соңды болмапты. Оның құрылысына бір айдан астам уақыт кеткен. Бұдан бөлек бірге туындылар арасында Тайваньдағы танымал Синг Тян Сонг ғибадатханасы мен Филиппин еліндегі Манил кафедралды шіркеуі бар. Ұйымдастырушылар болса, биылғы шараға кемінде 2 миллион адам келеді деп күтілуде. Ал мұзды шоудың өзі ақпанның ортасына дейін жалғасады. Жасыл құрлық тағы да жабайы табиғатпен күресуге қамданып жатыр. Күні кеше қояндардан қорлық көрген Австралия енді жәндіктерден зардап шегуде. Әсіресе Квинсленд аймағындағы жағдай ауыр. Бұл өңірдегі адамдар көзқарасы қазір екіге бөлінген. Біреулер табиғаттың тамаша сыйына қуанып жатса, басқалары зиянкестерден қорғанудың амалын қарастыра бастады. Бейне баянға назар салыңыз. Биыл жәндіктер осыншама көп болады деп кім ойлаған? Тіпті соңғы 40 жылда мұндай жағдайды бірінші рет көріп тұрмыз. Жәндіктердің көп болғаны жақсы болғанмен оның жағымсыз тұстары бар. Әсіресе өсімдіктер әлеміне ауыр. Оларды түйеқұрттар түгін қалдырмай жеп, қоршаған ортаға орны толмас залал келтіруде. Бұл аймақта өсімдіктер өте тез өсетіні белгілі. Сондықтан шығар көбелектер жұмыртқаларын осында кеп салады. Қазір олардың көбі өсіп кеткен, сәйкесінше енді олар өз жабын құрттарын салуда. Қызығы сол аймақтағы ауа райы өте құбылмалы. Аптап ыстық пен өсер жауын адамдар үшін көп қолайсыздыға келеді. Ал көбелектер үшін керісінше тек қана қуаныш. Айналаның бәрі әдемі ғой. Бастысы сол емес пе? Табиғат тамаша болса, біздің де көңіл күйіміз керемет күйге енеді. Жәндіктердің осылай көбеюінен келетін залалда жетерлік. Мәселен, әл жинаған шегірткелер кейін егіннің тас талқанын шығарады. Шегірткелер жылдың белгілі бір мезгілінде және белгілі бір өңірде өте күшейіп шығады. Өсімдік біткенді құртатында осылар. Міне дәл қазір Квинсленд зиянкестері күшіне мінді. Жергілікті билік болса, осы шегірткелердің көзін құрту үшін барлық амалдарды жасауда. Себебі 2010 жылғы жағдай барлығына сабақ болды. Зиянкестер штаттағы егіннің түгін қалдырмай жеп, шаруаларды тақырға отырғызды. Арнайы мамандар болса, оның қайталануына енді жол бермейтінін айтады. Заман өзгерген сайын адамды өзгереді. Бұл белгілі қағида әсіресе сән әлеміне тікелей байланысты. Бірақ өзгермейтін бір нәрсе бар, ол классикалық киім үлгілері. Бұлардың арасындағы ең үздігі деп теріден жасалғандарын айтуға болады. Көне замандардан бері олар өте жоғары бағаланып келді. Қазір де әлі сол қалпында. Сондықтан ең дұрысы осындай киімдер киіп, осындай әшекейлер тағу керек. Бұл біздің емес, петропавлдық Татьяна Мадриктің пікірі. Бұқара арасында қобдишасына әртүрлі моншақ, түйме, алқа мен тастар жинайтын әуесқойлар бар. Көпшілік оларды сауысқан адамдар деп кеткен. Алайда Татьяна Мандрик бұл теңеумен келісе алмайды. Жаны шығармашылыққа жақын адамдарды алаламаған жөн дейді. Керісінше қолдау керек. Осы мақсатта кейіпкеріміз шеберлік сағатын өткізеді. Әсіресе кішкентай балалардың өнерге деген шабытын оятқысы келетінін айтады. Белгіленген сызықтан аспау керек. Жұмыстың бітуі жақын. Бастысы интервал сақтауды ұмытпа. Интервал должен быть. Бұл балалардың Татьянадан тәлім алып жүргеніне 4 жыл болды. Бастапқыда жай хобби еді. Қазір бұл іске олар білектерін сывана кірісті. Кім білсін, мүмкін болашақ мамандары да осы болып шығар. Мына тамаша туындылары дәл осыған меңзейді. Жұмыс қиын деп айта алмаймын, бар болғаны 2 күн кетеді. Бірінші күні бөлшектерін жасап, кейін жоспар бойынша қарастырамыз. Киім тігу түрлері арасындағы ең қиыны осы терімен жұмыс. Сәйкесінше оның нәтижесі де тамаша. Қалай қойсаң да өте әдемі және қымбат көрінеді. Ал егер оны шебер жасай алсаң, ажары одан сайын ашылады.
Мәселен, мына гүлді екінің бірі табиғи түрінен ажырат алмайды. Әр жапырағының өзі бірталай уақытпен еңбекті қажет етеді. Өйткені ол өте жұмсақ болу керек. Сондықтан оны бірнеше рет өңдеп, сон шарет алып саламыз. Бұл мектепте тігін материалының тапшылығы болмайды. Жұрт жан-жақтан қажетсіз болып қалған тері өнімдерін әкеліп жатады. Тіпті мұхиттың арғы жағынан жіберіп тұратындары да бар. Биылғы материалды табу өте қиын екені белгілі, бірақ біздің жолымыз болды. Алғашында хабарландыруымызды көрген қала тұрғыны қажетсіз деп екі күртеше келген. Кейін осында еріктілер саны көбейді. Осылайша қажетті құралдардан тарылмай, арқамызды кенге салуға мүмкіндік алып отырмыз. Тіпті Грузия мен Германиядан арнайы жіберіп тұратын қолдаушыларымыз бар. Былғары тігін саласында өнердің өзге түрлері сияқты өзіндік ерекшеліктері бар. Мәселен, бұнда барлығы эксклюзивті бұйым. Тіпті бір-бірімен айнымайтын болса да, былғары өнімдері өзгешеленіп тұрады. Әсіресе былғарыдан жасалған әшекейлер әдемі. Адамды жіпсіз өзіне байлап алады. Ал егер жай картина жасаса, терінің не ғырлым жұмсақ болған абзал. Ең қиыны – етік. Аяқ киім тігу әлде ғайда көп уақытпен еңбекті алады. Сәйкесінше бағасы да сондай. Татьяна Мандрик жеткен жетістігіне тоқ мейілсімейтінін айтады. Алдағы уақытта қолға алған ісін дамытып, оқу бағдарламасына жаңа салалар қоспақ. Әсіресе қол өнері мен бейнелі өнерін біріктіргісі келетін ниеті бар. Виолончель, фортепиано және тромбон. Сырттай қарағанда қарапай музыкалық аспаптар сияқты, алайда адамзат оларды дүниеге әкелу үшін ғасырлар бойы жұмыс жасады. Бұнымен тоқтап қалмақта емес, кәрі ғырлықты әлі күнге дейін әр түрлі саз аспаптары пайда болып жатыр. Қаншалықта кеңінен қолданысқа еніп кетері қайдан, бірақ сол жаңа өнер туындыларын бір шолып өтуді жөн көрдік. Веме. Бір естігенде африкалық не азиялық атау сияқты, бірақ ол кәрі ғырлықта пайда болды. Ерекшелігі сол, оны Еуропалық симфония оркестріне арнай жасаған екен. Басты мақсаты шығыстың дабылы сияқты дауыс беру. Дабылдың дауысы жаман емес, бірақ жетіспейтін жерлері бар. Мәселен, қатты дыбыс шығарады және көлемі тым үлкен. Сәйкесінше тыңдаушылардың назарын өзіне ғана аударады, ал оркестр жайына қалады. Лотарингия ұлттық оркестріне қызмет етуші мамандар осы аспапты жасау үшін 2 жылға жуық уақыт жұмсаған. Әрине, олар осы аралықта әртүрлі музыкалық және ғылыми мұрағаттарды ақтарды. Ақыры осындай 6 дабыл аспабының қосындысын алды. Қазір ол үлкен барабандар мен фаготтардың арасында тұрады. Осы және өзгеде заманауи музыкалық аспаптар Париждегі дәстүрлі мюзикора көрмесіне қойылды. Вемеден басқа бұнда 180 жаңа сазды құрал бар. Әрқайсысы өзінде құрылысымен ерекше. Сәйкесінше дауыстары да сондай. Көрмеге келушілер арасында кәсіпқой музыканттармен қатар әуесқойлар да көп. Өйткені бұнда оларға арналған бұйымдар бар. Мәселен, Туала деп аталатын француз фирмасы нотаны танымайтын адамдарға арналған аспаптарды дайындайды. Электронды симфония алдымен ауызша жазылады екен. Кейін аппарат өзі оны гаммалар мен аккордтарға бөледі. Бұндағы жүйе мүлде басқаша. Ноталарды орайластыру міндетті емес. Аппарат өзі аккордтар мен гаммаларға бөледі. Салмағы да өте жеңіл. Бар болғаны 1.2 келі, ал қуаты 8 сағатқа жетеді. Бұдан бөлек көрмеде қолды тигізбей-ақ музыка жаза алатын аппараттар бар. Олар адамның қозғалысын есепке алып отырады. Солардың бірі фонотоника. Ерекшелігі сол, арнайы бағдарламаны кез келген смартфонға не планшетке жазып алуға болады. Алдымен мелодия мен ритмді таңдап аласыз. Кейін гаджетті қозғалту арқылы дыбысын реттеуге болады. Әсіресе қатты шайқағанда әсерлі дауыстар шығады. Бұған қарап, қазір музыкант атану жолдары өте қарапайым екенін байқауға болады. Ал арнайы музыкалық білім мен табиғи қабілет өткен күннің әңгімесі. Скрипкада екінің бірі ойнай алмайтыны белгілі, бірақ заманауи құрылғы бұл мүмкіндікті барлық адамға береді. Сәтті қозғала білсең, ең үздік композитор атануын ғажап емес. Бүгінгі таңда Игорь Бутман, Дмитрий Коган, Қалайберді Жәмиля Серкебаева сияқты кез келген адам бола алады. Қалтаңда ол үшін 80 евро болу керек. Париждің Ла Вилле паркінде өткен көрмеге 3 күннің ішінде 12 мыңнан аса қонақ келіпті. Бұл музыкаға деген қызығушылық күннен күнге артпаса, кеммеді дегенді білдіреді.
қызыққа толы жаңалықтарымыз осылай өрбіт. Бізді арна сайтынан және барлық әлеметтік желілерден тамашалай аласыздар. Әзірше біз сіздермен қоштасамыз. Кездескенше аман сау болыңыздар.